тағы да басқа спортшылар шақырту алған. Нұрғазы Жүзіпов бар бұл тізімде. Сонда яқы ұлттық құрамамыздың тағы да бір өкілі Алмасбек Әлібековті де осы тізімге жатқызуға болады, тізімге енгізуге болады. Сондықтан да осы ғалым Жарлығапов атындағы турнирде мен санап шыққан жігіттердің барлығы қайтадан ұлттық құрама бапкерінің тізіміне назарын ілігу үшін өзіндік сынақ тапсырды деп есептей аламыз. Ал Сағадат Рахманқұлов пен Алмас Тілеубергеновке келетін болсақ, бұл жігіттер арасындағы сында әрине Сағадат Рахманқұловты шартты тұрғыда фаворит деп есептеуге болатын шығар. Негізінде Алмас Тілеубергенов қазір Астана қаласының өкілі болып саналады. Негізінде бұл спортшы да сол Қарағанды облысында дүниеге келген, Сәтбаев қаласының тумасы. 2007 жылдан осы қазақстандық үлкен жарыстарға қатысып, содан кейін енді халықаралық дәрежеге шығуға мүмкіндік алып отыр. Сонымен Сағадат Рахманқұлов Жамбыл облысы және Алмас Тілеубергенов Астана қаласы. Сағадат Рахманқұлов қызыл түсті спорттық киім киген, Алмас Тілеубергенов көк бұрыштың өкілі. Сағадат Рахманқұловқа қазірше өзінің жас бәсекелесінен айласын асырудың мүмкіндігі болар емес. Сағадат Рахманқұлов и Алмас Тілеубергенов. Второй раунд. Весовая категория 69 килограммов. Ну и как только что мы могли услышать, Сагадату посоветовали зажимать своего соперника Алмаса Тілеубергенова, который представляет Астану. Сагадат Рахманқұлов из Жамбылской области в красном. Алмас Тілеубергенов в синем. Можно продолжать. В этой весовой категории здесь, в Караганде, на турнире памяти Жарылгапова в 2014 году победу праздновал Бекзат Рысбеков из Алматы. И как раз-таки Алмас Тілеубергенов, который сейчас на ринге, он занял второе место. Конечно, этот опыт прошлогодних выступлений может здорово помочь здесь и сегодня Алмасу Тілеубергенову. В прошлом году, кстати, Алмас Тілеубергенов представлял Караганду. Сейчас же он уже выступает за команду Астаны. По перчаткам работает Сагадат Рахманқұлов. И вот сейчас пропускает Сагадат несколько ударов от Алмаса Тілеубергенова и зажимает сейчас у канатов Алмас Тілеубергенов своего соперника. Можно продолжать. Еще один удар пропускает Сагадат. Бросается на соперника и вот, сближаясь, опускает правую руку. Ну и забывает об обороне, о защите Сагадат Рахманқұлов. Чем пока не так часто, но все-таки пользуется Алмас Тілеубергенов из Астаны. Динамик!
взрываются Сагадат и Алмаз. Ну а затем вот несколько секунд в клинче проводят боксеры. Весовая категория 69 килограммов. Сагадат Рахманкулов и Алмаз Тлеубергенов. Второй раунд позади. И в этом раунде, несмотря на наставление своих тренеров, у Сагадата Рахманкулова не получилось задавить своего оппонента, что советовали как раз таки тренеры, прессинговать и оказывать давление. Этого не вышло. Ну, Алмаз, вернее, Тлеубергенов, достаточно опытный боксер. И, конечно, нашелся у него достойный ответ Сагадату Рахманкулову во втором раунде. Но все же, несмотря на те достижения, которые удалось добиться Алмазу Тлеубергенову и Сагадату Рахманкулову, все решится именно сейчас. Сонымен құрметті көрермендер, біз еліміздегі өте мұқты былғары болғап шеберлерінің бірі саналатын Сағдат Рахманқұлов пен Астана қаласының өкілі Алмаз Тілеубергеновтың арасындағы жекпе-жекті тамашылап отырмыз. Және бұл салмақ дәрежесінде өздеріңізге белгілі Қазақстанның чемпионы оңтүстік Қазақстан облысының өкілі Бекзат Халметов, ал Азамат Досмағамбетов, Ернар Ешенов және Әділет Дәмешев 2015 жылғы Қазақстан чемпионатының жүлдегерлері болып есептеледі. Ал Алмаз Тілеубергеновке келетін болсақ, бұл жігіт қазір Астананың атынан сондай үлкен жарыстарға жиі қатысып жүрген боксшы. Алмаз Тілеубергенов осы үстіміздегі жылы Қазақстан Федерация Кубогының жартылай финалында Шығыс Қазақстан облысының өкілдерін ойсырата ұтқан елордалық команданың құрамында болған. Атап айтар болсақ, Алмаз 69 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Шығыс Қазақстан облысының өкілі, 2011 жылғы Азия чемпионы Айдар Әмірзақовты 3-0 есебімен тізе бүктірген еді. Ал 2015 жылғы Қазақстан бокс федерациясының кубогын оңтүстік Қазақстан облысының өкілдерінің жеңіп алғандығын білесіздер. Астана құрамасын оңтүстік қазақстандықтар 6-4 есебімен ұтқан еді. Ал 69 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Сағадат Рахманқұлов сынға қатысқан жоқ. 69 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Астананың намысын Қанағат Маралов қорғаған болатын. Ал Қанағат Маралов өз кезегінде қазіргі Қазақстан чемпионы Бекзат Халметовтен жеңіліп қалды. Ал біз енді Жарылғаповты еске алуға арналған турнирдің аясындағы жартылай финалдық сында Жамбыл облысының өкілі Сағадат Рахманқұлов пен Алмаз Тілеубергеновтың арасындағы жекпе-жекті тамашалап отырмыз. Бұл жекпе-жекте өзінің шешуші кезеңіне келіп жетті. Сонымен жекпе-жек аяқталды, құрметті көрермендер. Екі былғары қолғап шебері де өздерінің жақсы кездесу өткізгеніне сенімді. Санаулы сәттерден кейін төрешілер бір ауыздан не өзара келісу арқылы, өзара кеңесу арқылы жеңімпаз анықтайды. Және келесі кезеңге жолдама алған Алмаз Тілеубергенов енді Жарылғапов атындағы турнирдің финалында сынға түспек. Алмаз пен Сағадаттың арасындағы жекпе-жек